Қала мектептері кезекті оқу жылын жемісті аяқтап отыр. Биыл 27 оралдық оқушы республикалық пәндік олимпиадаға жолдама алып, 12-сі жеңімпаз атанды. Шаһар басшысы Мейіржан Сатқанов 100-ден жүйрік шыққан үздіктермен кездесіп, сый-сияпат көрсетті. Оралдық оқушылар облыстық пәндік олимпиадада осымен 3-ші жыл қатарынан көш бастап тұр. Республикалық олимпиадаға ең көп жолдаманы да осы оралдық өрендер жеңіп алды. Облыс намысын абыроймен қорғап, бәсібейік білім бәйгесінде барлығы 12 медальді қанжығалады. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шыққан жас дарындармен шаһар басшысы Мейіржан Сатқанов арнайы кездесті. Алғыс хатпен марапаттап, естелік сыйлықтар табыстады. Шынымен де біздің оқушыларымыздың таза адал еңбектері, екіншіден бұл мұғалімнің нағыз осы еңбегіндегі үлкен оқушыларының бір республикалық деңгейде шыққан шыңының нағыз еңбегі деп білеміз. Сондықтан сіздерге арнайы рахмет айтамыз. Осы бағытты ары қарай жалғастырып, әлі де болашақта үлкен белестерге шыңдарға шығады деген. Республикалық пәндік олимпиада бұл жолы жаңа форматта өтті. Қатысушылар тапсырмаларды бір оқушы, бір компьютер, бір камера қағидасына сәйкес оқулық кезет онлайн платформасында орындап шықты. Яғни бұрынғыдай қағаз бастылық, қағазға тапсырма орындау емес, бұның өзі ең біріншіден ашықтылығы және объективтілігі. Соның өзі біздің балаларымыздың бойына жаңағы білім саласындағы келген жетістікке өзінің әділ білім жолымен нәтижесімен жететін дәлел болмақ. Біздің 35-ші мектеп лицейіміз және номер 38-ші лицей жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Сонымен бірге биылғы оқушының ерекшелігі біздің қатардағы қарапайым мектептерімізде 17-ші, 20-ші мектептерде жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Әлия Молдағұлова атындағы нөмір 38-ші мектеп лицейінің 10-шы сынып оқушысы Дидар Әндір республикалық пәндік олимпиадада қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша бақ сынап, күміс медальді жеңіп алған дарынды оқушы. Болашақта тіл маманы болуды армандайтын білімді өрен олимпиададағы жеңісі таңдаған бағытының дұрыс екеніне сенім бергенін айтады. Осы олимпиада ең алғаш рет жаңа режимде өткен болатын, жаңа тәртіп бойынша бір оқушыға бір камера режимінде. Бастапқыда енді қобалжу болды, бірақ өзімізге сенгеннің арқасында осындай жетістікке жеттік. Республика олимпиададан орын алғаным маған үлкен сенімділік берді, және де мен осының арқасында өзімнің одан да биік белестерге жете алатыныма көзім жетті. Салтанатты шарада үздіктердің үздігін дайындаған ұстаздарға да құрмет көрсетілді. Оларға қала әкімінің алғыс хатымен 50,000 теңге көлемінде бір жолғы сыйақы табысталды. Динара Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.